Ал төтенше жағдай кезінде табысынан айырылғандарға берілетін 42500 теңгенің айналасындағы әңгіме толастар емес. Біреулер қаражатты алып үлгерсе, әлі өтінім бермегендер де бар. Осы ретте жұмыспен қамту орталығының мамандары түсініктеме жұмыстарын жүргізіп, 500-ден аса ақпараттық жадынаманы қала тұрғындарына таратты. Келесі сюжетке кезек берейік. 42500 теңге жәрдемақының қолға тиюі барынша жеңіл болу үшін бірнеше қосымшалар да қарастырылған. Яғни егов еңбек.кз сайттар арқылы тұрғындар өтінім бере алады. Ал бұны бірі білсе, бірі хабарсыз. Сондықтан да сала мамандары тұрғындардың сан сұрағына жауап беріп, түсіндірме жұмыстарын жүргізіп жатыр. Нақты бүгінгі шыққан біздің жұмысымыз болғанда осы Манақпай сауда орталығының сатушыларда және де осында келіп сауда алып жүрген адамдардың барлықтарына түсіндіру. Адамдардың көбісі біле бермейді осы 42500-ді қалай алатынымызды. Сол үшін біз мына сияқты буклет шығардық. Осының ішінде қай сайт арқылы қалай алуға болады, қай жерге басу керек екен және де артында барлық мекенжайлары, телефондарын анықтап нелер барлығы жазылып тұр. Бұған дейін түсіндірме жұмыстары орталықтың өзінде жүргізілген. Енді сәуір айының 8-нен бастап шаһардың 10 мекенжайында аталмыш іс-шара жалғасуда. Атап өтсек, жұмыспен қамту орталығының ғимаратында Кривенко 25 мекенжайында, 90 көшесі 123, Ломов көшесі 38 және Сағадат Нұрмағамбетов көшесі 134. Бұдан басқа ауылдық жердегі әкімшіліктен толық ақпарды білуге болады. Осы ретте елдегі ахуал шағын және орта бизнес мамандарына қиын болып жатқаны да белгілі. Үлкен әсер етіп жатыр саудамызға. Өйткені қазір адамдарға азық түлік керек. Ол біздің мынау заттарымыз, киім, ол главный емес өмірдегі. Сауда жоқ, адам жоқ, бәріне шықпаңдар деп хабарлама жіберіп жатыр ғой үлкен ақпараттардан. Үлкен кісілер шықпайды. Бұл жерде қазір көбісі айлық тоқтады, көбісі алатындар, ол зейнетақы алатындар адамдар тұғын негізі, қарапайым халықтар. Ал үлкен кісілер қорқып қалып далаға шығуға. Гүлзада Бұлтаева аяқ киім сатады. Ал жаһандалаңдатқан індет кезінде сауда жоқтың қасы. Тіпті мүлде жоқ десе де болады. Кәсіпкер 42500 теңгеге өтінім берген. Жәрдемақының қашан сөрі әзірге белгісіз. Мөлдір Сағидолла, Дәулет Қошқарбаев, Ертіс ақпарат.